Бар жақсы, пайда зиян, бар жаман да, болады бір құдайдан әр заманда. Ғарыштан су түбіне дейін әрі, кіріптар бір құдайға соның бәрі. Не берсе, болса адамдар арасында, білесің пайда зиян бәрі осында. Сұрарсың ғибадаттың пайда күшін, бір құлға ол есік ашар бақыт үшін. Біз құлмыз, құл аты бар соны сезіп, табынам күн-түн тынбай тау-тас кезіп. Хош көрсе, хош көрмесе құдай білер, табыну сөзін айтпас бүгінгілер. Өзіме зиян емес жалғыздығым, жатырмын еркін жүріп, сол қызығым. Тыңдап ал бір өлеңді не қыласың, сырты емес ішін байқа мағынасын. Ішіне жалғыз үйдің ал тығылып, бас қойып ғибадатқа жат жығылып. Тек қана бейшаралық сөзіңді біл, шықпайды жалғыз жаннан жаман қылық. Мақтадың кісілермен қатысуды, қалайша дос болуды аты шулы. Мінекей сен келгелі құлы Алланың, байқашы, ғибадат та қыла алмадым. Біліп ал, мен сенімен қосылдым да, мұншама зиян шектім тосылдым да. Адамдар арасына түссе жолым, ғибадат қылуға да тимес қолым. Өгділміш жауап берді сөздің шыны, жүзіңді үйірмей-ақ тыңда мұны. Сөз еттің оңтайлы деп осындайды, шынында сылтау еттің тосын жайды. Кісіде пайда келер болса құлық, ел тұтар атын әлпеш өзін ұлық. Болады тірі адамның не белгісі, қылмаса қайыр сауап кемел кісі. Әйел ап ұл-қыз туып шұбырса аман, ер ұлсыз деген бір сөз қарғыс жаман. Айтыпты елдің ерек бір адамы, ұрпақты үзбеу үшін жұрттың қамы. Өлерде ұлсыз адам кеңес қылды, өсер деп өзгелерге қыз бен ұлды. Әкенің ұлы қалса іздің бірі, болады ол адамның көзі тірі. Өлгенде ұлсыз кісі тозар тұқым, аты өшіп, орны қурап бітер мұқым. Осы ма, деді отғырмыш дос қалауы, бұ сөздің бар болып тұр басқалауы. Ұл-қызың жақсы болса, қол айтқандай, болады тілді безеп сол айтқандай. Баланың жаман ессіз езі ұлытар, егер де өле кетсең тез ұмытар. Қор болып сонда шығар жаман атың, гүпілдеп сені сөгер жамағатың. Ұл-қыз жау, неге керек жаудың кегі, жақсы ғой жаусыз өмір сірә тегі. Болады не шапағат ондай жаудан, жау аты белгі берер бәле даудан. Дананың бір сөзі бар ақ алмастай, елес қой ұл-қыз аты жоғалмастай. Айтыпты әділ сөзді осыған тең, бір адам білімі бай, көңілі кең. Ұл-қыз деп сен жүресің жаныңды жеп, түсінер бала бар ма осылай деп. Арам мал жинап беріп сен кетерсің, қызығын олар көрер жабылып кеп. Бұл адам қатын алса мінер кеме, көк теңіз ортасына ол шықпас деме. Кемесі ұл-қыз туса быт-шыт болар, қалама сонда тірі сірә да олар. Әкенің ұл-қыз жаны көңіл буы, қорегі ішіп жейтін жұтар уы. Ұл-қыздың ессізі бар санасатын, кейін ол айтпас әке анасы атын. Бола ма мұндай жаннан опашылық, ол жауыз көрсететін жапақылық. Ұл-қыз деп көрер бейнет әке білдей, көтерер бәле азабын болып пілдей. Жорамен үлпәт бол деп бүкпегенің, жақсы ғой бұл ауыр жүк жүктегенің. Бір дана жақсы айтыпты құлақ салсаң, көңілі жұрттың нәзік сақтай алсаң. Көңілі бұл адамның шыны іспетті, сынбасын ықтиятта болғын епті. Көңілдің нәзіктігі мұнда жатар, болғанда ыстық суық еріп қатар. Дос көңіл сынса жау боп бәле қуар, мың жанжал сол жүретін жерде туар. Жау барда кісі өмірі татымайды, арада жаманшылық қатынайды. Болса да жауың қанша кіші ғұрым, ұлық тұт оны азамат баһадүрім. Шыбынды үлкен жау деп қорқар пілің, ол шағып шошытады соны білің. Жауымен жағаласқан өмір бойы, Бір кісі айтқан екен мынау ойы. Жауыңды сорлы екен деп құрма сауық, күпінбей байқап отыр ауық-ауық. Жау барда аңсыз болма қорықпан деп, жақсымен жақсы болда жаумен жауық. Өгділміш жауап берді тілін безеп, тыңдап ал көңіліңе тоқы көзеп. Жаратты Құдай әлем көк пен жерді, адал қып ішіп жейтін асын берді. Қатысса жақсы жандар тегіс болар, жорасы жақсы болса игі іс қылар. Пайдасы болса аралас осындайда, біреуге пайда қылсаң ол да пайда. Сорлыдан жалғыз жүрген басын имес, кісіге ешқандай да пайда тимес. Кісіге пайдасы жоқ адам өлік, пайда істе тірі өлік болма делік. Көп болса ерде жолдас жора кісі, ол ердің аты шырқап оңар ісі. Тілегі бұ жалғанда орындалар, қаласа о жалғаннан орындалар. Қайғыңа жанын беріп ортақтасар, қуанып қызығыңа асып тасар. Жақын дос жақсы сіңді жұртқа жаяр, жасырып кей мініңді жуып шаяр. Жау болса жай жатқанда түртер көтке, жақсыңды жаманыңды жаяр көпке. Болмаса мәрт адамның жауы жаты, қалайша танылады ел жұртқа аты. Көп болса ер өнері дүрілдеген, көп болар оның жауы дірілдеген. Беделді болса текті тұқымынан, жау болып қалмайды жұрт мұқым мұнан. Жақсының жауы көп қой желбір желік, жаман да жау болмайды ол бір өлік. Көп болса дұшпаны ердің еселеген, беделі оның қатты өседі екен. Ер аты шығар жаумен айқасқанда, аты өшер жауы жоқтың байқасқанда. Сөзі бар қайсар ердің қарамына, қайсарлық жеткізеді талабына. Жау болмас мың кісіге көргендерің, күнде өсек қылмаса оның өрген жерін. Бұрылып бөрі сірә қарар мекен, естісе мың бір иттің үргендерін. Мен жалғыз жұрт соңына түспен дедің, жүремін бос сөйлемей іспен дедің. Тұрмасаң сен адамдар арасында, айтасың сөзді кімге барасың да. Адамдар арасында шапқан өрге, ықтият тілін бағып шығар төрге. Биязы ірі сөзге берсе жауап, тәтті сөз ащы сөзге болар сауап. Өзі алса біреуге жүк жүктемесе, жапаға опа қылса түк демесе. Кешірсе өшпен кекті елден бұрын, тілімен айтып тұрса ішкі сырын. Айтыпты кісі игісі қара тағы, жайылған жақсылықпен бар атағы. Сөйлеме кісіге ірі жұмсама тіл, о сөзден жан ауырар оны да біл. Мақта оны сені сөксе баталасың, ол жаман сен жақсы боп аталасың. Опа қыл қылуынша жәбір жапа, қылады жаман жапа ерлер опа. Қол үзген ел ағайын бәрі сенен, жалғастыр жақындықты бәріменен. Бір залым күш көрсетсе батса қолы, сен кешір мұның өзі діннің жолы. Жақсы бер құл мен күңнің нәр азығын, игі іс қыл кешір күнә әр жазығын. Көтерер ер адамдар ауыр жүкті, сабыр қып күтер өлім түпкілікті. Сен жүрсің қара басың жалғыз үйде, табасың не жақсылық осы күйде. Көрмейсің жан рахат ақырында, жоқ алтын күміс гауһар бақырыңда. Сенде жоқ қорған сарай жер су дейтін, ат әбзел ұл мен қызың қамын жейтін. Күш те жоқ жұртты жұмсап еркін алар, құласаң бір күндері атың қалар. Жинаған малың қане қуана кеп, кейбіреу сені жүр ғой дуана деп. Ұнатса адам азды көбін емес, ел оны неге сосын захид демес. Зар илеп түк таппаса дуанатын, сабырдан басқа не бар жуанатын. Мың түрлі арман тауып үйренгенде, ер болар сосын барып жиренгенде. Үлессе ішіп жесе кедей тойып, табынса бір Аллаға көңіл қойып. Мал бітсе жабыспаса бауыр баса, мал кетсе қабақ түйіп ауырмаса. Ер жетсе тілегіне алтын арай, Өз-өзін ұстай білсе соған қарай. Бұ сөзге мағынасы жақын келер, бір сөз бар іске асырар тыңдап елер. Со болар ердің ері жетіп ерік, ұстаса іс қылғанда өзін берік.